Украинадағы әскери қақтығыстар әлем экономикасына инфляциялық қауіп төндіріп тұр. Мұны халықаралық валюта қорының басшысы Кристалина Георгиева мәлімдеді. Оның есебінше қарулы жанжалдар қазір 143 ел экономикасының әлсіреуіне әсер еткен. Және Ресей әскері көрші мемлекетке енгеннен кейін ғаламдық нарыққа энергетикалық шикізат пен бидай жеткізу жүйесі бұзылған. Осының салдарынан әсіресе Африка және таяу шығыста азық-түлік тапшылығы байқалып отыр. Сонымен қатар Георгиева 2022-2023 жылдары дүниежүзілік экономиканың өсім көрсеткіштері төмен болатынында атап өтті.